Или Б-ны қалап тұр. Короче, білмеймін, қайсыны қалап тұрған. Е, мал, ебать! Мен көрмей қалады деп ойладым екен, мал, өте жаман алдайсың, е, мал. Арты бір қалса да келе жатыр ғой, ишак. Төрт ақ жаным ғой, төрт ақ, төрт ақ. Екеуміздікі де түскен ғой, прикинь. Мал, тупой! Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен мен Ернар, менің қасымда Дәке. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар, достар? Бүгінгі видеода, короче, бірге бір ат сатып аламыз CSGO-дан. Енді кім жеңеді, бір жағына бір екі челлендж жасап жіберіп жатырмыз, мүмкін Deagle-мен ойнап, ойнамай. Короче, енді кеттік, ал бастайық. Так, Роск. Restart game аяқта. Restart game вообще дейік та, ал кеттік. Кеш, кеш, кеш. Так. Мен де қазір аға барайын ба, Б-ға барайын ба? Сен айтшы. Қай жаққа барайын, сен ақ айта қойшы сен. А? Тыңғылау. Көтім деген Б-ны қалып тұр чё-то. Или А-ны қалап тұр ма? Б десе Б-ға кетіп барсың ғой, тупой. Артыңа колда қарап тұрсам. Аяқтасың, мал. Е, мал! Мен. А сен, Ау? сен басыңа кетпейді ғой. Сені биік болған соң шығар. Басыңа бердік қой. Бердім, бердім қылдым. Или нубсың, или білмеймін басқаша. Қазір саған бірдеңе көрсетемін, қара, күте тұр қазір. Мита Ридті көрсетемін мен саған қазір. Симпл ұқсап ойнайын ба? Мен. Дигл дедік қой. А, Дигл дедік қой. Жоқ, Давай, давай. Ус дедік, ус, ус. Давай, давай. Дигл мен уже челлендж болып жүрсің бір жағынан. Мә, сен челлендждің бәрін көтіңе тықтың, бля. Е, боқтамай, мал. Әйтпесе көтіңе тығып жіберемін әйтпесе. О, өзі боқтап жатқан нәрсе, айуан. О, көзім ай, көзім ай. Тиктокта қандай көтім ай. Мен. Вау. Демейді қасыңа өткені. Атасына еп. 53 қытымды ал деп пе едің ғой, мал. Өле қалмадың ба маған? Сен Зеуспен өтіремін қазір. Ятай. Е, мен дауысым қатты қалдың ба, или мен дауысым шығып тұрған жоқ па? Алло. Ау, кеттік ал. Не Қаяқтасың? қуып отырсың сен? Қаяқтасың, а? Не қуып отырсың? Қаяқтасың? Ой, мал! Қаяқтан келіп үлгердің? Тең любой жерде телепорт жасай алады. Дз. Лохтар шал, лохтар. Ой, блядь, бірде өшпей енді, ёпты как. Айыр аламын ғой өзі тәтелер. Неше, неше? Ой, бірге үш екен ғой. О, чмо. Нуб. О, мен нуб, мен нуб деп жатыр достар, енді қайтеміз. Нубсың ғой, енді өтірік емес қой. Так, мен көтім Б-ға, Б-ны қалап тұр чё-то. Б-ға баратын шығармын мен. Неғып кетіп барсың қолынан? Баласына келе жатырмын ғой мен, мал. Не болды? А, не болды? Тупой, баласына, баласына қарап тұрсың, қолмен кетіп бара жатырмын, мал. Дауысың кішкене қатып отыр, ей. Алло. Бір, бір. Үш, төрт, бір. Нуб десе нубсың, е? Баласына қарап тұрсың, қолда, әне тағы кетіп жатыр, мал. Еще жанып отырмын, мал, дауысы естіліп отыр ғой маған. Малсың. Мал! Читер! Көзім, Читер! көзім. Ебай, өзім шок болып тұрмын, не дейсің? Читерсің, ә? Еба. Айым читер. Айым деп қосып қойған да. Өтірік. Ә? Өтірік жалпы айтасың, ә? Деп чит қосып алып өтірік. ВХ қосып алған шығарсың сен, а? Ебать, өзім шок болып қалғансың ғой. ВХ қосып алған шығарсың мүмкін, а? Ойбай, мына жақта естіп бол. Жандық қой. Так, мен чё-то көтім ана қалап тұр. Или Б-ны қалап тұр. Короче, білмеймін, қайсыны қалап тұрған. Е, мал, ебать! Ебать! Көрдің ба IQ-ді, е, бал? Алло. Дәке. Ёп, кетік. Артыма қарап қалам, артыма қарап қалам, секіріп бара жатқан жерімнен өтірік атып қалам, дәл саған тиеді ғой, прикинь. Еще мынау сияқты. Е, мал, боқтамайсайшы. Мен сенен бұрын келіп алып ғой, жаққа мал. Тупой, нуб десе нубсың, ә? Екі раунд алып құтырып кеттік мана. Сол үшін құтырмау керек еді. Мен чё-то бір жерге барғым келіп тұр, ағам. Сен бұрын Майнкрафт түсірмегенсің ба? Түсірдің ғой Майнкрафт. Қойшы. Ойбай, мал! Ебай, дәшті тығылып тұрайын десем, артына келді. Не болды, түсірдім. Жайлап келе жатқансың ғой үйде. Ана жаққа тұра алмай жатыр ғой бейшара, секіре алмай жатыр ғой. Не болды, түсірдім ал, не болды, не, не, ал, айтшы, не, ал, айтшы, түсірдім ал. Бұрын сенімен түсірген сияқтымын бар ғой уже. Майнкрафтты ма? Иә. Бә, солай Выживание сияқты. түсірмегенсің ба? Выживание түсірдім ғой мен деген. Балдармен кәдімгі. А, иә, кәдімгі өзбек кетті, взломать етіп алдым бір мал кетті. Өзбектерін. Жыла. Жыладың ба? Иә, жылаған. Тіземді құшақтап отырып жыладым. Майнкрафт май, Майнкрафт май деп. Иә. Қайдасың, мал? Білмеймін. А, қайдасың? Ой, Б-ға барайын чё-то. Сен точно Б-да емессің ғой? А, А-да топить етіп отырсың, мал. Сөйтіп аға қашып кетесің ғой, короче. Ә, жоқ. Қайдасың? Сен көрмей қалады деп ойладың екен, мал, өте жаман алдайсың, иә, мал. Артыма барып қалсың да, келе жатыр ғой, ишак. Төрт ақ жаным ғой, төрт ақ, төрт ақ. Ой, тупой, артыма. Үйде бар ғой, неге шығып кеткен қарасana. Андырға, Тұрып қалады ғой. андырға кетіп, кетіп кіріп кетіп барсам, артыма жай қарап қалып едім ғой. Сен кетіп барасың, что-то үндемеді да, оказывается, бара берейінші. Артыма қарап, хет беремін ба деп болмай қалды. Ал. Так, мен көтім деген мына қалап тұр что-то. И аны ма? Или А, Б ма? Или Б ма? А ма? Білмеймін, океан, білмеймін. Топ етіп қойдым. Е, мал, дұрысы қарашы, ебать, ишак. Бас шығып тұр ғой. Бас шығып тұр ама. Басың шығып тұр ғой. Мені атшы, мені атшы деп тұр ғой. Сен неғып атпай қоймадың сол кезде? Атпауың керек. Сосын мен сені хед беріп тастайтын. Басына ыңқ етіп. Аңқ еткізе. Ыңқ Ыңқ еткізіп еткіземін. Иә. Чё-то менің көтім Б-ғына қалап тұр чё-то. А мен көтім сезіп тұрып, аға Б-мен айналып келеді деп. Солай ма? Не алыпсың jungle-да, мал? Тұрамын, мына жерде шығып қараймын. Қайт қайтысып кетемін. Қарап тұрсам, тупой мал. Сен пистолетің көрініп тұрды ғой. Көрініп тұрды ма? Иә. Онда неге келмедің, өлтірмедің, мал? Ох, бля, дедім да, былай барсам ба или былай секірейін дедім да, короче. Или сен Секіргенмен өліп қалған. Не, нан ұрсын, ВК қосып отқан жоқ па деші? Е, нан ұрсын деймін. Еркекше ма? Болмаса резкий хет кететін емес, сен бүкіл раундты хет беріп жатырсың ба? Еркекше ма? Ей, еркекше. Точно? Әйтеуір менде ВК, менде ВК қосылып тұрған жоқ ал. Сен че-то мен жаңа бар ғой, көріп қалған че-то ВК сияқтысың бар ғой, мал. Е, қой, сен пистолеттің мен басың шығып тұр ғой, енді маған не дейсің? Очкиің доп домалақ болып шығып тұр ғой. Очки вообще, мал. Кукук. Ку-ку Мал. дейді. Не істеп ишак? Ебать, басыма жаман тиді. Тиді ма не? Өтірік атып отыр едім, мал. Екі ақ жаным қалды енді, ебать. Е, Екі ақ жаным ой. қалды ма не? Сенің екі ақ жаның қалса, онда мен деген басқаша өлтіргім келіп жатыр. Қаяқтасың, мал? Ол бля, естімейді деп ойлайсың ба? Мал! Е, точно! Точно ВХ бар сенде. Отвечаю, точно ВХ бар. Е, ебать, Мына жоқ деймін. құдай ақы ВХ жоқ дейші. Құдай ақы ВХ жоқ. Ебать, Вообще, та махит қалса, ойнасаң. екі ақ жаным болса өзің деп келатқан едің ғой, че там? Э, как күтеді, күтеді. Опа. Сен просто нең, ол нең бар ғой? Қалай айтатын еді анау? Нең Ой. оянып отыр ғой, че-то. Сәттілігің оянып отыр ғой. Болмай жатыр ма? Мал, не істеп жүрсің жақта? Ситиде не істеп жүрсің, айтшы? Екеуміздікі де түскен ғой, прикинь. Мал, тупой! Ебать, на, метеорит на. Бір черт көттір метеоритті да. Дәл Ситиге қарай кетіп қалдың, мал. Мен дәл қасында өтті ғой, білесің бе, жаңада да. Жаңа ғана. Тағы өттің еще, мал. Көк. Жаңыл қана тұрса. Мал! Е, мал, сен че-то сәттілігің оянып отыр ғой, натуре, мал. Ишак. Ку-кук деймін. Как күтіп тұрсың, соңғы раунд қой. Так. Ку-ку. Да, соңғы раундта калаш ойнаймыз да. Давай. Давай, кеттік, калаш ойнайықшы. Ку-кук қылып жіберейін. Ку-кук деймін айтамын. А, ку-кук қыламын, қара. Ку-кук. А, жоқ. Қаяқтасың? А? Рахмет, я звук қойып бергеніңе. Ишак. Так. Ойбай, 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 ойбай. Ку-кук. Болды, бір оқ қой, көрдің бе? Көрдің бе? Сен читерсің ғой. Читер емес, еркекше ойнап отырмын кәдімгі. Нечаянно ойнап отыр. А, нечаянно деп қой. Қалай айтатын еді? Бля, нечаянно деп қой. Честно ойнап отырмын ғой, честно. Атаң басаған. Сен честно ойнаған көрмеппін мен. Е, мен де чит болса, мана демей саған раундты бермейтін едім ғой. Артынан аңдып жүріп до конца. Өлтіріп. Пышақпен өлтіріп. Себіспен өлтіріп, вообще тоңғайтып тастайтын едім ғой. Опа. Че-то бота сияқты ғой. А? Бота сияқтысың ғой. Так. Или бота жоқсың, адасың ба? А? Адасың ба? Қаяқтасың мынау? Ема, үндемей қалдың, че-то мен қасымда сияқтысың ғой, а? Или адасың ба? Ей, бол! Ишак. Уах, мал, көзім Көзім, аппақ болып көзім. кетті. Бля, көзім! Ай, бля, болмай қалды. Алдай алмай қалдым ғой. Алдай алмай қалдың ба? Бол, жүрсің, короче, әкей қалды. Мал. Тима, тима. Е, мал! Ишак болған дейін ба? 4 хп болды, 4 хп. Мал, тіреліп қалғансың ғой еще. Еще бір оқ қалыпты, бір менде, бір оқ. О, тимеді ма, иә? Төрт оқ, төрт жаның қалды ма? Иә. Бірдеңе айтайын ба? Ау. Менде төрт жаным бар. Не дейсің? Натуре ма? Мә, онда. А, Төрт жаның болса, әнесқа подарка. Менің тәтелерім келді қазір. Өшіремін мен компьютерді. Иә, өдейік до конца, болсын ба? Ол қазір осы раундтан кейін өшір. Мен осы раундта емес, до конца ойнаймыз сен, мал. Болма? Е, мен әпшелерім бар, менің компьютерім холда ғой, зал, холл. Мә. Отпа, ойнамаймын. Ұтылдым болды. Ұтылдың ба? Сол, бегеш. Ұтылдым мен. Тоқта, мен саған оружие беремін, қой. Мен кеше да скин түсіріп алдым, соны қарашы, оружиені скин. Ой, Ортаға кел. көрдім бағана. Өлтірме, атады. ортаға кеш. Кеше түсіріп алған соң. Өлтірме, ортаға кел. Мә, Go, let's ұстан go. ана. Короче, менде ВК. Мә, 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 мә. Өлтірме, өлтірме, өлтірме. Өлтірме! Өл, өл қалдың, өл қалдың. Менде ВХ. Алло, алло. Свечит қосылып тұр ғой еще. Білдім ғой мен. Бірақ, бірақ, бірақ дегенге білдім ғой мен. И то маған ВХ ВХ. деген бәрін біліп отырасың, иә. Короче, достар, иә, осымен біздің видеомыз аяқталды. Енді кішкене Дәке қол босамай қалды, әйтпесе до конца ойнатуға болатын еді. Сіздермен болған мен, Ернар, менің қасымда Дәке. Давай. Давайте, келесі раймен шығады видео. Айтып қойма, Ерин, ма?